Көктемде жайнаған қыз келіншектерге қандай сыйлық сыйласақ та жарасып ақтыр. 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын, шын жүректен құттықтаймыз. Ардақты ағайын, бұл шындық сол ток шоуы және мен Ерсұлтан Атырбек. Біз бағдарламамызды әдемі әнмен бастаймыз. Қабыл алыңыздар. Kalayşa sonu sezinbegen Sen sonda meni asıl erken Aşık kılgansın közün mene Körkümden senin kündü körem Közünde tolgan Kündü körem Öpüdüm sezim zürgümün Akmamı erkem Öpülün sezim jüreğimin Aqmamı erkemül berege Sertime sensin senin bergen Men üşin qımbat senin beynen Aqmamı erkem özün bizde Qona almay jürmün kölümeme Sende yel jürege Sol beynin kaldı mergesinde Tamşıday tonuk müldürege Sol beynin kaldı mergesinde Tamşıday tonuk müldürege Tamşıday tonuk müldürege Sol beynin kaldı mengesimde Tamşıday tonuk müldürege Sol beynin kaldı mengesimde Tamşıday tonuk müldürege 8-ші Наурыз халықаралық әйелдер мерекесі құтты болсын. Баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Және сіздерді де арулар. Сіздерге табыс етуге рұқсат етіңіздер. Мерекеңіз құтты болсын. Шахзада ханым, сіздің де мерекеңіз құтты болсын. Сіздің де мерекеңіз құтты болсын. Және ер азаматтар, сіздердің де мерекелеріңіз шын жүректен құтты болсын. Өйткені әйелдер қауымының қасымызда жүргеннің өзі үлкен бір бақыт, үлкен бір мереке. Солай емес пе? Олай болса, осы сыйлықты алмайтын қыз-келіншектеріміз бар екен. Сүйікті жарлары, отау иесі кейде сыйламайтын сәттері де болады екен. Олай болса, қарсы алайық, біздің Айдана есімді кейіпкерімізді қарсы алыңыздар. Сәлеметсіз, Айдана. Қайырлы кеш. Мерекеңіз құтты болсын. Келіңіз, жайғасыңыз. Қолыңызға микрофоныңызды алыңыз. Айдана, енді өзіңіз менің жан-жарым гүл сыйламайды дейсіз. Ең болмаса, тым құрғанда маған гүлді сыйламады дейсіз. Ол қаншалық тұрасыз? Енді мен тұрмыс құрғаныма 4 жыл болған. 4 жыл? Иә. Yeah. 4 жылдың ішінде тегі... Жасым 24-те. 4 жылдың ішінде тегі тым құрмаса бір гүл сыйламады деген құлаққа кірмейтін әңгіме ғой. Енді осы әйелдер мерекесінде бір рет те алып көрмеппін шарымнан. 4 жылдың ішінде? Иә. Yeah. Жан-жарыңыз айтпадыңыз ба, тегі неге маған ең болмаса гүл сыйламайсың? Менің құрбыларым гүл алып жатыр, кереметте тағы да басқа қымбат сыйлықтарды алып жатыр. Маған ең болмаса бір гүл сыйламадың ба деп өзіңіздің де атыңыздан бір айту болмады ма? Енді әйел болғаннан кейін астарлап болсын және құрбы құрдастарымнан
Олардың күйелері және беріп жатқанын көріп әрине қызығамын. Әйел болғаннан кейін астарлап айтамыз да. Бірақ білмедім енді. Үнемі сол күнге қарай бір оқиғалар туып қалады. Оның бір жұмысы шығып қалады. Бір жағынан өзім де соған үйреніп қалдым мен 4 жылдың ішінде алмағаннан кейін. Көндігіп. Енді 8-ші наурыздан қандай сыйлық күтесіз? Жалпы әйел заты болғаннан кейін сыйлық күтетініңіз хақ қой. Иә, әрине. Ол табиғи құбылыс қой, бірақ енді дәл қазір айта алмаймын, мысалы маған мынау керек, бриллиант керек, немесе тағы бір алтын киім көйлек дегендей. Әрине біздің қалайтынымыз көп қой. Бала шағаңыз бар, иә? Иә, екі балам бар. Екі балаңыз бар. Жақсы, олай болса қарындасымыздың басында оқиғаны бәріміз көріп отырмыз. Өктем аға, сізге микрофон алыңыз. Қарындасыма сұрақ қойғым келіп отыр. Сіз тұрмысқа шыққаныма 4 жыл болды, әлі бірде бір гүл сыйлағаныңыз жоқсыз деп, жоқ күйеуім деп айттыңыз. Әйелдер. Ал енді қыз кезіңізде сол жігітпен жүріп жүрген кезде сізге гүл сыйлаған ба еді? Мен алып қашып кеткен болатынмын. Гүл сыйламай алып қашты. Иә. Жақсы. Жалпы 8-ші наурыз мерекесін тойлаған жөн бе? Қалай ойлайсыздар? Қыз келіншектерін сұрайықшы. Әрине, барлық қыз келіншектер бұл мерекені тойлаған. Тойлау керек деп ойлаймыз. Өйткені деген дүние бағалып келетін ана, отбасын, ошақпасын ұстап тұратын ана, үйдің берекесі болатын әйел. Неке сол сондай мейірімді жанға бір күнді, сол 365 күннің ішінде бір күн сыйламасқа деп ойлаймын. Неге арнамасқа дейсіз ғой? Неге арнамасқа? Сол мен ғой. Балаңыз бар ма? Жоқ, мен әлі тұрмысқа шықпаған. Жақсы. Сізден сұрайықшы, 8-ші наурыз мерекесін дүркіретіп тұрып тойлаған жөн бе? Иә, жөн деп ойлаймын. Жаңа Гүлжан айтып кетті. Шынымен де мына әйел затының да әйел затына қанша сыйлық берсек те, қанша көтерсек те аз болмайды деп, көп болмайды деп ойлаймын. Шынымен де соңғы кездері мына біздің қоғамда гендерлік саясатта өтіп жатыр, бірақ көбісі оны түсінбейді. Әйелдердің билікке таласуы деп ойлайды. Бірақ деген қазіргі әйелдер өздерін жақсы сезініп, өздерін сол осы қоғамда өзінің рөлін айтып, өзін дейтін осылай көтергенде дұрыс деп ойлаймын. Ал енді мына бүгінгі кейіпкеріміз бір гүлде сыйламайды деп айтып отыр. Бірақ енді мен ондайды білмеймін, өзім сенбеймін. Гүл бермейтін, біздің дейтін енді қазақта деген әйелге деген өзіміз білеміз қалай әйелді құрметтейді. Құрмет, сый сипат жасайды әйелге. Қыздың жолы жіңішке деп кішкентайымыздан сондай мақалдарды да білеміз да. Сонымен дейтін гүл бермейді, нәрсе бермейді. Бір күні бір кісі маған бір әңгімесін айтқан, үлкен кісі 60-қа келген. Мен әйеліме дейді 8 мартта кешке достарыммен тойлап, 8 наурызды тойлап, ресторанда отырып үйге түнгі 12-де келдім дейді. Әйелім айтты, бір гүлде әкелмей бердің сен маған деп. Қалтамда 1000 евром болған дейді, соны бердім дейді. Мен айттым, мына 1000 евроға сен қанша гүл аласың деп. Сол сыйлық деген әртүрлі болады. Біреу бриллиант береді, біреу көйлек береді, біреу деген гүл береді. Ең керектісі сол еріннің сені сыйлайтынын, жақсы көретінін білдірсе деп ойлаймын. Жақсы, әдемі жауап. Өте маған. Мына енді қарындасымыздың әңгімесі өте қызық болып тұрды. Гүл сыйламады. Бұл қарындас гүл сыйламаған мына қатты ренжіп тұр күйеуіне. Бұл жерде мен ойлап тұрмын, мүмкін күйеуіңіз сізді жақсы көрмейтін шығар, сол себептен гүл сыйламайтын шығар. Яғни арада махаббат жоқ дейсіз ғой? Махаббат болмауы мүмкін. Болмаса күйеуіңіз гүлді сыйлық деп, ең қымбат сыйлық деп түсінбестен басқа затта сыйлық берген шығар. Сіз мүмкін оны ұмытып тұрған шығарсыз. Оның бәрі сіздің көзіңізге көрінбей, тек қана гүл берсе екен деп армандап жүрген шығарсыз. Сол себептен мен ойлаймын, енді ондай тас жүрек ер азаматтар мына жер бетінде жоқ шығар. Енді гүл сыйламады деген 8 мартта сыйламаса, басқа кезде сыйлаған шығар. Есіңізге түсіріп көріңіз. 8 наурыз күні үлгере алмай қалған шығар. Бала болса роддомда, иә, бала босанған кезде гүл босанған шығар. Мүмкін емес қой гүл сыйламау деген. Алмат мырза, кешіріңіз, жалғастырсам. Мұнда енді ондай бір даталы күн болмаса да, сонда да гүл сыйлау керек деп ойлаймын. Өйткені ол кішкентай қыз болсын, ол анамыз болсын, ол жас қыз болсын, ол әжеміз болсын, кез келген қыз әйел кісіге гүл сыйласа жадырап кетеді деп ойлаймын. Иә, басқа еш нәрсе керек емес. Мұндағы ең маңыздысы көңіл дейсіз ғой.
ең бастысы көңіл. Қызға гүл сыйласа болды, ол қыз жадырап, бір керемет болады өзімсің. Жақсы. Кейкісілер айтады, 8-ші Наурыздың тойлаудың қажеті жоқ. 22-ші өзіміздің төл мерекемізді тойласа да, соның өзі жеткілікті дейді. Мен сол себептен сұрадым. Неге 8-ші Наурызды дүркіретіп тойлаған дұрыс па деп. Сіздердің де пікірлеріңіз білгім келеді. Бұндай сұрақ негізі туындамау керек. Өзі қоғамда жалпы әлемде қалыптасқан мерекені ол ешкім сырып алып тастай алмайды. Оның үстіне өз аналар мерекесі болса, сол бір күнде олар арнамасақ енді ол ақылға сыймайды. Бір адамгершілікке жатпайды ғой. Ал нақты осы мерекеге келетін болсақ, енді шынтуайтына келгенде көп ер адамдар осы күнде ғана кішкене көңіл аударып, жаңа апаларымызға, әжелерімізге, аналарымызға, қарындастарымызға, жарларымызға демек деген сияқты. Жалпы осы күнде ғана емес, басқа күнде себепсіз де гүл сыйлай беруге болады. Мен өз басым солай істеймін. Кейде жұмыстан келе жатасың да, дүкенге кіресің ғой бір нәрсе алу үшін. Бірақ басқа күні гүл алсаң адамдар бір күніге бір гүл алып тұрмын. Ешқандай мереке емес. Кімге алып тұрсың дейді, әйеліме сен. Бірдеңе бүлдіріп қойып бердіңіз дейді де, солай қабылдайды. Мәселе ол емес. Сондықтан да кез келген уақытта, кез келген қай өмірдің қай кезеңде болса да қыз келіншектерге мәселе гүл емес, кез келген сыйлықты сыйлай беруге болады. Жақсы. Осы кезекте ортамызға эстрадамыздың жарым жұлдызы Алтынай ханымды шақырғым келіп отыр. 8-ші Наурыз мерекеңіз құтты болсын. Мінекей, ұстаңыз, келіңіз, жайғасыңыз. Микрофонды алып, құлпырып жайнап тұрсыз. Көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күйім тамаша. 8-ші Наурыз мерекесін сіз қалай тойлайсыз, қалай күтесіз, қандай сыйлықтар күтесіз? Енді міндетті түрде күту емес, ол адамның өзінің көңілі ғой енді, отағасының. Оның үстіне бізде бір ғана қыз емес, біз бес қыз біз. Менен бөлек тағы да 4 бүлдіршін қыз бар, демекші. Енді бұл енді өзінің тарихы бар күн ғой, енді бұл кезінде жаңа Клара Цеткин апамыздың жаңағы ұсыныс тастауымен әйелдерді сол күнді арнайы. Енді наразылық білдірген Нью-Йорктағы әйелдердің көтерілісінің арқасында пайда болған күн ғой бұл жаңағы. Тәулігіне 16 сағат жұмыс істеп, жаңағы аз ғана айлық алған ер адамнан төмен алғандықтан наразы білдіріп, содан бұл көтеріліске шығып, содан бір екінші халықаралық жиналыс өткізген кезде сұрап алған мереке Клара Цеткин апамыздың ұсынысы бойынша бұл кеңес үкіметі орнағаннан кейін мереке тойлайтын күн болды. Одан бертін келе 65 жылдан бастап ол күн жаңағы демалыс күніне арналды, иә, мысалға. Оның бәрі үстіп-үстіп өзінің тарихы бар, бірақ сонда менде біз үшін енді әйел, ол әрбір адамзат ана сыйлаған халықпыз ғой, оның үстіне біз мұсылман болған менде әрбір адам, мысалы, батыр да анадан туады, президент те анадан туады, иә. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи өзі айтып кеткен, бірінші анаңды сыйла, екінші анаңды, үшінші анаңды сыйла. Бұл енді міндетті түрде қыз балалар әйел қауымына арналып кеткен де, сол үшін анада сыйлағанда тұрған ештеңе жоқ, ол көңіл. Енді мына сіңілімізге енді не айтарымды білмей отырмын шыны керек. Енді жаңағы өктем аға айтып жатыр да, сізді күйеуіңіз жақсы көрмейтін шығар деп. Мен айтамын да, ортаға от салып жібер, мүмкін күйеуіңіз басқа біреу бар шығар деген сияқты, мысалы. Сондай ой бәрінің ішінде түйіндеп отыр да, бірақ айтуға сіңіліміздің көңіліне қарап отыр да, мысалға. Мен айтар едім, енді мүмкін өзі сондай бір, біздің де енді сәкең романтик емес негізі, жаңағыдай маған күйеуге шыға салсайшы деп айтқан адамнан енді бәрін күтуге болады да бір жағынан. Но сондағы менде бұл бүкіл халық тойлап жатқан мереке болғандықтан, қызыл календарь болғандықтан енді бір кішкене көңіл бөліп қойғанда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын енді. Сәбит ағамыз сізге ең қымбат қандай сыйлық сыйлады? Қой енді елден де ұят, енді оны айта берсе мына әртістер жаман жегенін айтады деген сияқты, әртістер осы бүгін мереке сондайларын айтып кетеді дейді ғой мысалға. Мен айтайын енді осы жерде өте жоғары деңгейде біздің Қазақстанда барлық жер, жалпы бүкіл енді өзіміз білетін жерлердің бәрінде әйелдер жоғары құрметтейді. Енді 8 март мерекесі бұл біз үшін, ер азаматтар үшін үлкен бір көңілді бір мерекенің бірі. Мерекеміз көп қой, Құдайға шүкір. Бірақ соның ішіндегі бір
Kızlarga degen süyüspenşilik, kızlarga degen meyir, mahabat, onun içinde bizden anamız da giredi. Sol sebepten ülken biz oğrun erekşe mereke. Bunu toylaymız, dörküretip. Şimdi altına aytkanda, 10 yılında 5 kız bolsa, biz neyde 4 kız bar. Anamdan koskanda 5'e biz dedi. Men özüm